Елбасының жолдауындағы басым бағыттың бірі ауыл тұрғындарын таза ауызсумен қамту. Өңірлерді дамыту 2020 және Ақбұлақ мемлекеттік бағдарламалары бойынша елді мекендерге су құбырларын тартып, халық игілігіне беру жоспарланған болатын. Биыл өңірімізде 30 ауылды таза ауызсумен қамтамасыз ету міндеті жүйелі жүзеге асуда. Жуырда Жәнібек және Теректі аудандарындағы ауылдық ағайын мөлдір судан қанып ішу мүмкіндігіне ие болды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті күні мерекесі қарсаңында Жәнібек ауданы Қамысты ауылына таза су құбыры тартылып, халықтың игілігіне тапсырылды. Қамысты ауылында жүргізген су құбырының жалпы ұзындығы 21 шақырымды құрап, 314 үйге таза ауыз су тартылды. Осы жұмыстарды тиянақты түрде тындыру үшін мемлекет қазынасынан 249 миллион қаражат бөлініп, ол толықтай игерілген. Салтанатты шарада сөз алған еңбек ардагері Ғабдрахман Әбілқайыров ауылдықтар үшін ауыз судың келуі мемлекет тарапынан жасалған зор қамқорлық екендігіне алғысын жеткізді. Су тіршілік көзі дейді ғой. Ауылымызға мына Ақбұлақ бағдарламасы бойынша таза су келіп жатыр. Соған қуаныштымыз. Бүкіл ел болып, халық болып осының қызығын көруге ниеттеніп жатырмыз. Теректі ауданына қарасты Новопавлов ауылы облыс орталығына онша қашық болмаса да, біраздан бері жол және ауызсу мәселесі шешімін күтіп келген болатын. 700-ден астам тұрғыны бар елді мекен үшін бұл әлеуметтік мәселе шешіліп, ауылдық ағайын зор қуанышқа кенелді. Су өткізіп жатыр. Бүгіндігін енді суды ашып, 2 жылда өткіземіз деген суды деген 1 жылда өткізіп тұр. Ол деген үкіметтің поддержкасы көп. 270 миллион ба ақша бөлінді осыған деген. Енді деген біздің ауылда деген тұрғындарға тек еңбек істеп жақсы тұруына тек тілектеспіз. Құрылыс жұмыстары ағымдағы жылдың сәуір айында басталып, қарашада аяқталды. Осы кезге дейін ауылдықтар ауызсуды жеке құдықтардан тасып ішкен. Әрі кермек дәмі бар су ішуге жарамсыз болғаны да рас. Ұлдай Бектұрсынова осы ауылдың байырғы тұрғыны. Туған ауылының өркендеуіне ұзақ жыл қызмет еткен еңбек ардагері үйлеріне судың кіргеніне разы. Қала құсап енді сырқа шықпаймыз, барлығы үйде қартайған шағымызда жақсы рақатқа бөлен. Соған қуаныштымыз, қуанышымызда шек жоқ. Көп-көп барлықтарыңызға рахмет. Биылдың өзінде Теректі ауданы бойынша ірілі ұсақты 5 ауылға ауызсу құбыры тартылып пайдалануға берілсе, солардың бірі Ақсуат ауылы. Ақсуат ауылындағы 2000-ға жуық халық енді тұщы судан дәм тататын болады. Ақсуат көрші елді мекендерге қарағанда әлеуметтік экономикалық жағдайы көшілгері ауыл. Күре жолдың бойында табиғаты тамаша жерде орналасқан. Тек бір ғана мәселе ауызсу болатын. Бұған дейін 2 көшеде ғана жұмыс жасап тұрған ескі су құбыры аздық етіпті. Ақсуатта 2000-ға жуық халық тұрса, бұл әрине қиындық туғызғаны рас. Ақбұлақ бағдарламасы шеңберінде мемлекеттен бөлінген 144 миллион теңге қаржы толық игеріліп, тұрғындар игілігін көре бастады. Игілікті істі қолға алған мердігер компания өкілдері жұмысты уақытында бітіріп шықты. Жергілікті адамдар дегенде осы жерден 10 адам үстінде алынды, 15 адамдай. Шақырымдығы 14 шақырым. Жаңағы основной трасса 7 шақырым, подводящий 7 шақырым. Уақытында бәрін бітіріп, осы енді материал да бар, осы өзіміздің местный содержание. Өңірде Ақбұлақ бағдарламасы аясында атқарылған жұмыстар мен алда кезегін күткен міндеттер де көп. Бастысы қаражат қаралды, жоспар құрылды. Енді тек жүйелі түрде жұмыс істеу қалды. Работа в этом направлении дальше продолжается. Бұл бағыттағы жұмыс жалғасуда. Бүгінде облыстық және аудандық бюджеттер есебінен ауылдық елді мекендерді ауыз сумен қамту бойынша 42 жоба әзірленуде. Құрылыс монтаж жұмыстарының жобалық сомасы 12 миллиард теңгенің шамасы. Сондай-ақ 8 жоба республикалық бюджеттен қаржыландырылмақ. Ауыспалы жобаларды есептегенде келер жылы 17 су нысаны іске қосылады. Елде болса еріне тиеді демекші, ауыл тұрғындарының таза ауызсуға кенелуі еліміздің өркендеп дамуының нәтижесі. Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күні мерекесі қарсаңында ауылдық ағайынға зор қуаныш сыйлады. Лұқпан Елеу, Ербол Меңдіғалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық арнасы.